Ассалаумағалейкум аға. Қалайсыз, амансыз ба? Иә. Алла разы болсын, мешіттің ауласын тазалап жүр екенсіз. Аллах тағала береке берсін сізге. Есіміңіз кім? Сүрен. Сүрен? Самат болады менің есімім. Аға. Иә. Алла разылығы үшін күннің ыстығына қарамай жұмыс істеп жатсыз, мешіттің ауласын тазалап. Сізге бір аз да болса да бір 100 000 теңгеге продукт алып берейік, Аллахтың разылығы үшін. Рахмет. Алла разы болсын сіздерге. Жақсы болар еді. Иә. Екі қызыммен тұрамын да. Екі қызыңызбен тұрасыз ба? Әйеліңіз? Әйелім қайтыс болған. Қайтыс болған. Екі қызыңызды бағып жатсыз ба? Алла разы болсын. Келіңізші, мужик екенсіз. Иә, осы жерде квартирада тұрамыз. Квартирада тұрасыз? Алла разы болсын сізге. Бақытты болыңыз. Аллах тағала береке берсін. 2017 жылдан бері жұмысқа келгенмін. Содан осы айналаны тазалап жүремін да. Бастыққа айтқан, өтініш осы жерге қойып. 5 жыл болды ғой сонда мешіттің ауласын тазалап жүргеніңізге. Иә. Аллах тағала береке берсін. Жалақыңыз қанша, жалақыңыз? Жалақым 120 мың. 120 мың теңге? Иә, 120 мың болды. Аз ғой, бірақ мынау қыздың, кішкентай екі қызыңыздың формасынан да жетпейтін шығар. Жеткізіп жатыр, квартираға да жеткіземін. Сол қызым андайына жеткіздім бәріне. Онда осы кісімізге организовать етіп беріңізші. Капустасы бар ма, не бар, барлығын беріңіз. Болды, бастаңыз аға. Мына көкөністен бәрінен бір-бір килодан салып берші, бір-бір килодан. Банан, жүзім жарай ма? Помидор, огурцы, не бар жаңағы, алма болсын, алмұрт болсын, бәрінен бір-бір кило. Ұн аламыз ба? Ұн істететін адам жоқ та. Нан жабатын адам жоқ, бауырсақ істейтін адам жоқ дейсіз ғой. Біреу бересіз. Ет алайық. Келіңіз, жақындаңыз. Екі қазыдан беріңіз, свежий ма? Жақсы. Сау болыңыздар. Осы заттарды тасу керек. Сдача ма? Сдача керек емес, рахмет. Өзіңізге. Жоқ, ұят болмайды. Қойыңыз, ұят болмайды. Сол өзіңізге. Күннің ыстығында мынандай арба итеру де оңай жұмыс емес негізі. Торт айнып кетпесін аға, барып жеңіздер, е? Жақсы аға, Алла разы болсын. Амин аға, бақытты болыңыз. Мұздай су ішіңіз, е? Мұздай су ішіңіз. Құдай қаласа. Иә, болды, бітті аға. Бисмилла. Жақсы, аман болыңыз. Жақсы. Достар, маған тіркеліп кетіңіздер жоғарыда, және де төменде Каспий Голдтың номері жазылып тұр. Міндетті түрде атсалсыңыздар. Айгерім Х деп шығады.